Түпсіз терең тұңғиықтан жаралған, сонда жатыр менде жүрген орындалмас бар арман. Ғали Мақатаев, «Сенің көзің». Сенің көзің түпсіз терең тұңғиықтан жаралған, сонда жатыр менде жүрген орындалмас бар арман. Сенің жүзің көкте күннен, жерде гүлден нәр алған, шашың сенің жан баспаған жапандағы қара орман. Қас қартболған қарлығаштың қанатындай қап-қара, үлбіреген жүзің сенің ақ жібек пе, мақта ма? Әсем басың әп-әдемі мүсініне шыққана, шиедейін еріндерің қызарып тұр шықтана. Толысыған тұла бойың шыбық па екен, тал ма екен, биің сенің баяу атқан жазғы шұғыла таң ба екен? Күлкі сенің шашылған нұр, сөзің кәусар бал ма екен? Бұл ғаламда сенен артқан сірә біреу бар ма екен? Бұл ғаламда сенен артқан жан бар деуге сенбеймін. Сен солайсың, Ләйлім менің, сенбе маған, сен мейлің. Бұл ғаламда сенен артқан бір жан болса егер де, өз көзімді өзім оям, оны мәңгі көрмеймін. Замзам суы сенің арзан таталмаған кәусарым. Сенің әсем мүсініңді сөзбен қалай тауысамын? Мың Мәжнүн мендей сірә тебіренбеген шығар-ау. Аппақ құсым, қайдасың сен, қайдасың сен? Аңсадым-ау, аңсадым. Біреу бар ма екен?